Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгін сендерді көргеніме өте қуаныштымын. Жақсы отырамыз. Құрметті оқушылар, бүгінгі әдебиет сабағында бір жақсы ынтымақтастық атмосферасын құрып, психологиялық ахуал орнатып алайық. Қар жауады әдісі бойынша мен қарды жаудырайыншы дедім. Ойлау шегі қандай қағазды ашып, оқып көрейік тобы, кебек тобы, кеңгірбай тобы орналасып алсыздар. Бүгінгі сабақтың мақсатына назар аударайық. Көркем шығарманың мазмұны мен пішінін анықтап, жанрына байланысты сюжеттік желілер, шығарманың материалдық және рухани құндылықтарын салыстырып, жаңашылдығына баға береді. Бағалау парағын беруге әркім өз есімдерін жазады. Киіз үйді алдық, жаңа өзіміздің ынтымақтастығымызға, одан кейін домбырамызды алдық, ой шақты болайық. Бұл оқиға 18 ғасырдың 80-ші жылдарында Шыңғыстауында Натай мен Тобықты руының арасында болған. Қаталдықтың құрбаны болды. Отбол программасы бойынша сол үй тапсырмасын пысықтап алайық. Жақсы, дәурен қанша болады? Жақсы, тамаша. Дәптермен жұмыс бәрімізде. Өзіндік тұжырым әдісі бойынша жұптық жұмыс. Түсінікті ме? Қиындық тудырып жатқан жоқ па? Дәптерімізге үлгермей жатсақ, содан кейін қайтарып, кебек жуасы тоқтамыз. кебек тобықтының жуан аяқ ұлынан шыққан тоқтамыстың інісі 15 жасында аты шыққан жастар орын. Reels формат деп айтқандықтан қазіргі әлеуметтік желідегі Facebook болсын, Instagram болсын, TikTok болсын, не түсіре бердің бәрі? Reels түсіреді. Ондай болса, дәл қазір еңірік тобы. Сіздер еңірікке Reels түсіресіздер, 5 минут уақыт беремін, бірде кіріс кетеміз. Ал кебек тобы сіздер кебекке мына қағазды не үшін беріп жатырмын? Сіздерге кішкене ой болсын деп, иә? Түсіремін, ешкімге көңіл бөлмейді. Қандай құндылық туралы айттыңыздар? Материалдық құндылық туралы айттыңыздар. Түсірді, бос отырып қалған адамдар өзіне ескеру керек. 5 балдық жүйемен өзімізді бағалаймыз. Сіздер не туралы айттыңдар? Кеңгірбай қандай адам? Шақ кері байланыс орнат берейік. Мен сілтеме жіберіп қойдым, ашамыз. Кері байланыс менің телефонымнан көрініпті, кім қандай жазады? Баста кетті жүргізі. Әркім тақтасы бойынша оқушылар бүгін сабақ қаншалықты деңгейде өткенін айтып жазып жатыр. Өте жақсы өтті дейді, сабақ өте көңілді өтті дейді. Рахмет апай. Сол бойынша бағаларымды қойып беремін. Үйге тапсырма жазып аламыз. Еңірік кебек поэмасының құндылығы не? Әдеби эссе жазып береді. Рахмет балалар.